Бұрынғы өткен бір заманда гүл бәйшешегі жайқалған жалпақ бір аңғарда көмейінен күй төгілген әнші бұлбұл өмір сүріпті. Өз тұқымының ішінде одан асқан әнші болмапты. Ол жалпақ аңғардағы орманда ағаштан ағашқа қонып, күні-түні тыным таппай сайрайды екен. Мүлгіген тауды, қалғыған орманды, балбыраған гүлдерді әсем әнімен тербепті. Таңарайын, күн шұғыласын сұлу әнмен қарсы алады екен. О құдіретті күн, төк шапағыңды жалпақ аңғарға, жайқалып жандансын дала, жайнасын жалпақ өңір. Сен бар жерде тіршілік бар, бақыт та, шаттық та сенің мөлдір шолаңда. Түнекті түріп, қараңғылықты серпілтіп, бүкіл әлемге жарық сәулесін себелейтін құдіретті күн өзіңсің деп, бұлбұл таң алдында саңқылдай жыр төгеді екен. Таң атып келе жатқанда шалқыған әуен жасыл аңғардың үстінде қалықтайды. Сол маңдағы құстар мен аңдар, сықырлауық қанатты көбелек, қыпшабел инеліп, гүл шырынын іздеген бал арасы, ызылдақ шіркей бұлбұл әнімен бірге оянады. Олар күнделікті тіршілігіне құлшына кіріседі екен. Әйтсе де осы аңғардағы бір жартастың қуысын қараңғы үңгірді мекендейтін бір жарқанат әлемді тербеткен бұлбұл әнін өлердей жек көріпті. Таң саз бергенде бұлбұл әні естілсе болды, қапас үңгіріне кіріп алып. Уа, үнің өшкір, үнің өшсін, көмейіңе тас тығылсын деп өршелене қарғайды екен. Ал бұлбұл шаттық әнін шырқай беріпті. Жарықтан қорқатын жарғанаттың қолынан не келеді? Қараңғы үңгірдің түбінде жатып, қараңғылықтың құшағы жақсы ғой, соны да түсінбейді. Қызық өмір менің үңгірімде деп күңкілдеп, күйініп отыра беріпті. Бұлбұл әні тынбайды. Жарқыра күн нұры, жадыра, кең дүние, естіген жан жануар бұлбұл әнінен осылай сырғыпты. Қараңғылық құрсын, бұлт баспасын көк жүзін дейді екен бұлбұл. Саңқылдаған бұлбұл әніне жалпақ аңғардағы барлық әнші құстар үн қосады екен. Күндердің бір күнде жарғанаттың үңгіріне қара құрт кіреді де екеуі сырласады. Жарғанат мұңын шағып, айналайын қара құрт депті қиылып. Екеміз дос едік қой, мен қараңғыны ұнатамын, сен біреудің қанын сорғанды жақсы көресің. Дүниеде сенің мұңыңнан шошымайтын жан иесі жоқ. Сен шақсаң, ажалым сенем бе, кім білсін? Олай болса, өлер алдында саған да бір жақсылық жасайын. Тақыр жерде тырбаңдап жүріп, бұл өмірде не көрдім дейсің? Ұста менің құйрығымнан. Мен сені аспанға алып шығып, мынау жалпақ аңғардың тамашасын көрсетейін. Өміріңде есіңнен шықпайтын болады. Бұған қара құрт келседі де, бұлбұлдың құйрығына жабысып отырып алады.
Бұлбұл қанатын жайып жіберіп, биікке самғайды. Жалпақ аңғардың үстінде шарлап ұшып жүріп, таң нұры мен шапағын әнге қосып сайрай береді. Бұлбұлдың әсем әні қарақұрттың да тас жүрегін жібітеді. Балдай тәтті, әсем әнге балқып отырған қарақұрт байқаусызда отырған жерінен аунап кетеді, құлдырай құлап тасқа соғылады. Сөйтіп, арамза Жарғанат пен қарақұрттың ойлары іске аспапты. Жарғанат өз үңгірінде күңкілдеп жата беріпті. Ал әнші бұлбұл осы күнге дейін таң нұрын, күн шапағын жырға қосып, тынбай сайрап келеді екен.